Шымкент қаласы жас қанат мектеп кешенінің 6-шы Ә сынып оқушысы Мұратәлі Кәусар, Абай Құнанбаев күз. Сұр бұлт түсі суық қаптайды аспан, күз болып дымқыл тұман жерді басқан. Білмеймін, тойғаныма, тоңғаныма, жылқы ойнап бие қашқан, тай жарысқан. Жасыл шөп, бәйшешек жоқ бұрынғыдай, жастар күлмес, жүгірмес бала шулай. Қайыршы, шал кемпірдей түсі кетіп, жапырағынан айырылған ағаш қурай. Біреу малма сапсыйды салып ен, салбыраңқы тартыпты жыртық киім, енесіне ертіп шуда жібін, жас қатында жыртылған жамайды үйін. Қас тырна қатарланып қайтса бермен, астында ақ жұмшы жүр ол бір керуен. Қай ауылды көрсенде жабыр қаңқы, күлкі ойын көрмейді сел серуен.